Орал қаласында қоғамдық көлік саласын жақсартудың жаңа бағдарламасы әзірленді. 10 жылға арналған жоба аясында шаһардағы тозығы жеткен автобус паркін жаңартып, электронды билет жүйесі мен GPS навигатор құрылғыларын орнату көзделген. Әзірге шаһардағы жолаушы тасымалдау жайы көптің көңілінен шықпай тұр. Әсіресе қаланың шеткері аудандарына қатынайтын көліктердің қызметіне шағым айтушылар көп. Ерденбек Жылқайдарұлы тарқатады. Алатаңнан аялдамаға асыға жеткен 6-шы сынып оқушысы Ермек Диястың көңілі бүгінде су сепкенде басылды. Кісінің көптігі сонша бірнеше оқатар өтсе де автобусқа аяқ сала алмады. Сабаққа тағы кешігетін болмау деп қапаланады ол. Кейде үлгермен, кейде үлгерем, үлгеру үшін ең бірінші станеттен 6-да тұрып, со жетілерде шықпасақ ол үлгермеймін. 7-ге мін алмадым, 6-ға мін алмадым. 3 автобус өтіп кетті, 3-ші де тоқтамады. Полный 3-ші де. Күнде осы енді көретін күніміз. Жұмысқа үлгер алмаймыз көбінесе таңертең сол. Ортары, сырындашы ортары. Таңмен кеште қоғамдық көлікте ине шаншар орын болмай интерескен көрініске Зашаған кенті тұрғындарының көзі үйренген. Қанша шағымданса да әзірге нәтиже жоқ. Билік басындағылар жағдайды жақсарту үшін мәселені кешенді қарауымыз керек дейді. Осы тұрғыда биыл жолаушы тасымалы жүйесін жетілдірудің жобасы жасалды. Оған сәйкес барлық көліктерге GPS навигатор құрылғысын қойып, электронды билет жүйесін енгізу көзделген. Сонымен қатар әрбір бағыттың тиімділігі мен жиілігін арнайы шақыртылған сарапшылар жолаушы санына қарай қайта қарайтын болады. Қыста салқын автобус болады, жазда ыстық автобус, ертерек линиядан шығып кетіп қалу, соны автобустың тазалығы осындай мәселелер көтеріліп жатыр. Қазір бізде де жоба бар, Орал қоғамдық көлікті модернизациялау. Егер де сол жоба іске асырылатын болса, онда талай кемшіктерді жоқ қылып жібереміз деп соны үміттейміз. Орал шаһарында күн сайын 33 бағыт бойынша 500 көлік жолға шығады. Оның 360-ы автобус, қалғаны шағын көліктер. Автобус паркінің 65% тозығы жеткен. Қазір қалалық әкімдік осы шағын көліктерді сыйымдылығы үлкен автобустарға айырбастаумен қатар ескілерін жаңалау жөнінде тасымалдаушыларға талап қойып отыр. Алайда кәсіпкерлер оған мүмкіндік жоқ екенін айтады. Вся техника. Шынын айтсақ, жаңадан техника алуға шамамыз жетпейді. Себебі 2013 жылдан бері тариф мәселесі қайта қаралған жоқ. Автобустарда жолақы 4 жыл бұрынғы күйінде тұр. Ал осы мерзімде жанармай мен қосалқы бөлшектер құны бірнеше есе қымбаттап кетті. Мемлекеттің жәрдемінсіз автопаркті жаңарта алмаймыз. Бұл ретте облыс және шаһар басшылығы автопаркты жаңартуға қажетті инвестиция іздестіруде. Бүгінде Еуропалық қайта құру және даму банкінен осы салаға 4 миллиард теңгедей несие тарту жөнінде келіссөздер жүріп жатыр. Ол қаржыға 100 жаңа жайлы автобустар сатып алу көзделген. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, қорытынды жаңалықтар.